Алматының Жетісу ауданында көп қабатты үйлердің тұрғындары жарықтың жиі өшетінін айтып шағымданды. Тозығы жеткен ескі сымдардан шыққан ақау 100-ден астам отбасын әбігерге салған. Жұрттың бұл мәселені айтып келе жатқанына бірнеше жыл болса да жауаптылар түйткілді шешуге асығатын емес. Жарық жоқ болса судан да, газдан да, жылудан дайырылып мазасы қашқан жұрт шаруаның тездетіп шешілуін талап етіп отыр. Тілшіміздің материалынан білейік. Жетісу ауданындағы екі көпқабатты үйдің тұрғындары 3 жылдан бері жарық мәселесінен мезі болдық дейді. Айтуларынша көктем келісімен трансформатор істен шығып жұрт кейде тіпті 10 күн қатарынан қараңғыда отырады екен. 3-ші жыл кетті. Май айынан бастап, мамыр айынан бастап жаз бойы біздерде свет жоқ болып тұрады. Біздер қанша талай рет сұрадық, біздерді басқа типіге ауыстырыңыздар, бөлек. Біздікі үй себебі біздің үй толығымен электрқуатта. Біздерде газ жоқ, газ баллон деген жоқ. Бәрі токпен жұмыс жасаймыз. У меня все продукты пропали. Жарық 3-ші күн қатарынан жоқ. Барлық тамағымыз, азық-түлік, ет бұзылып кетті. Бұл не деген сұмдық? Мен мұндайды бірінші рет көріп тұрмын. Тамақ дайындау былай тұрсын, бала шағама қарай алмай әлек болдық. Қойған электр генераторлары да үнемі сөніп қалып жатыр. Тұрғын үйлерде жарық желісі орталықтандырылмаған, жекенің меншігінде екен. Көктем мен жаз айларында тоқтың жиі ажырауынан тұрмыстық техника істен шығып, жұртты шығынға батыратын сыңайлы. Частники, получается, они не ремонтируют. Станцияға хабарласқанда сіздер жеке меншік компанияға қарайсыздар деді. Ол компанияны анықтап сөйлестік, бірақ ешкім көмек не тексеріс жібермеді. 4-ші күн қатарынан сол күйі отырмыз. Бізді былтыр тіпті 10 күн жарықсыз қалдырған. Тұрғын үйлерде жарық желісі орталықтандырылмаған, жекенің меншігінде екен. Көктем мен жаз айларында тоқтың жиі ажырауынан тұрмыстық техника істен шығып, жұртты шығынға батыратын сыңайлы. Біз екі күн іздеп екі жерден ақау таптық. Кабельдер әбден ескірген. Күндіз-түні жөндеумен айналысып ақыры бітірдік. Енді мойындау керек. Бізде осындай проблемалар болып тұрады. Себебі бұл жерлерге 70 жыл толды. Әдетте көктем келгенде бұзыла бастайды. Меншік иесінің сөзінше ескірген сымдарды ауыстыру үшін қыруар қаражат қажет. Сондықтан қазір тұрғын үйлерді басқа қосалқы станцияға қосу мүмкіндігі қарастырылып жатыр. Әйкерім Пернебек, Мадина Исюмбаева, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы.